my heart, you're my soul. Осы бір әні сөйтіп жақсы көрім, бірақ ағылшын тілін үйренуге мотивациям құрып кету керек. Мәке, осы екеуін қалай байланыстырсақ болады? Иә, мотивация түсіп кетпеу үшін өзіңе ұнайтын нәрселерді жасау маңызды. Ән айтқан жақсы көретін болсаң, ағылшын тіліндегі әндерді ағылшынша сөздерімен жаттап, айтушының жаңағы айтылуына еліктеп тұрып айтатын болсаң, өзіңе де қызық, ағылшыншаң да дамиды. Осы бір мысал келтіріңізші, өзіңіз бір жақсы көрген әннен үйренген сөздеріңізді. Мен де әнді өте жақсы көретін адаммын, сондықтан менің ағылшынша сөйлеуім сол ән арқылы дамыған. Жаңағы сөздік қорым да артты. Мысалға Quit Playing Games With My Heart деген бір ән болатын Backstreet Boys-тың, содан Quit деген сөзді үйрендім, одан кейін келетін етістікке ING жалғанатын мен сол жерде жаттаған болатынмын. Немесе мысалы оны қалай Quit Smoking деп қолдануға бола ма? Иә, Quit Smoking. Нені темекі шегуді тастау. Түсінікті. Немесе кейде идиомалар, мақал мәтелдер кездесіп жатады. Grenade деген әннің мысалға алғашқы сөздері Easy Come Easy Go. Бұл идиома. Яғни барлық нәрсеге үстіртін қарайтын адам деген сөз. Easy come, easy go. Иә. Окей, түсінікті. Сонда ән арқылы ағылшынша үйренуге болады. Яғни ол өте пайдалы, өйткені қызығушылықпен сен істеуге міндетті нәрсе екенін байланыстырып, содан бір рахаттануға болады, иә? Иә. Сондықтан да достар, ән тыңдауды тоқтатпаңыздар, ағылшын тілінде сөздеріне мән беріңіздер, және ағылшын тілін үйренуге өте пайдалы болады.